Қыста рахаттанып, тамақпен де, нанмен де жейтін күріш қосылған ерекше салатты мен де жасап көрдім. Шын мәнінде өте керемет, тойымды болып шығады екен. Күріштен дәл осындай өте дәмді салат шығатынын білмеппін. Міндетті түрде сіздер де жасап көріңіздер. Алдымен парақшама тіркеліп қойыңыздар. Қызанақ, болгар бұрышы, сәбіз, чеснок барлығын бөлек-бөлек осылай ет тартқыштан өткізіп аламыз. Описаниеге барлық құрамдарын толық жазып қалдырамын. Қазанға бір кесе сұйық май құйып қыздырып, сәбіз бен чеснокты салып 7-8 минут қуырып, қақпағын жабамыз. Одан кейін бұрыштарды салып, тағы да араластырып 7-8 минут қуырамыз. Енді қызанақты салып, тағы да араласып қақпағын жабамыз. Енді қайнай бастаған кезінде бір кесе күрішті толтырмай жуып салып, араластырып, дәміне қарай 2 ас қасық тұз, 3 ас қасық қант және 3 лавр жапырағын салып, араластырып, орташа отта 30-35 минуттай салатты қайнатамыз. Салатымыз қатты қою да емес, сұйық та емес, осындай орташа керемет болып шығады. Енді банка қақпағын барлығын булап, салатымыз дайын болған кезде 1 ас қасық 9% уксустан қосып араластырып, банкамызға құйып, енді жауып дайындай берсеңіздер болады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Асыққан кезде балаларыңыз сабаққа бара жатқанда тамақ жасап үлгермесеңіз, осы салатты ашып жіберсеңіз, дайын, тойымды керемет тағам. Міндетті түрде жасап, стористе бөлісуді ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын.